Үкіметтің ұлттық қордан әлеуметтік міндеттемелерге қаржы алуы қаншалықты дұрыс? Осы сұрақты біз экономист Меруерт Махмутовамен талқыламақпыз. Меруерт ханым, қайта-қайта ұлттық қордан ақша алып жатырмыз. Тіпті енді әлеуметтік міндеттемелерге де осы ұлттық қорымыздан қаржы алынбақ. Бұл қордағы ақшаны жоспарлы түрде алу ма, әлде қарапайым тілмен айтсақ, бюджетте ақша бітті ме? Негізі заң бойынша жылда парламент бюджетті қабылдағанда республикалық бюджет, келесі жылға республикалық бюджетті осы ұлттық қордан қанша қаржы республикалық бюджетті келесі жылда жұмсалатын соның жоспарын ретінде қабылдап тіркеп қояды, заңмен тіркеледі. Сондықтан бұл заң бойынша трансферттер жылда республикалық бюджетке ұлттық қордан жұмсалып отырады. Енді жылдан жылға ұлғайып жатқан ол 2,7 триллион теңге қазір республикалық бюджетке осы жылға жоспар бойынша ұлттық қордан жұмсалу керек. Сондықтан бұл енді жоспар бойынша республикалық бюджетке жылда ұлттық қордан ақшаны қосып отырады. Себебі республикалық бюджетте әсіресе былтыр пандемияға байланысты мұнайдың бағасы жыл басында төмендеп кетті, және де халықаралық сауданың деңгейі төмендеп, сондықтан бизнес бәрі енді пандемия деп қамалып отырдық. Сондықтан республикалық бюджетке салықтардың деңгейі төмендегенде ұлттық қордан трансферттердің деңгейі ұлғаяды. Меруерт ханым, енді бізде осы бюджеттегі жетіспеушілік қай жылдан бері басталды, және бюджет дефициті қашан тоқтауы мүмкін? Енді тоқтауы дегенде бюджет тапшылығының расын айтқанда ешқандай жаманшылығы жоқ, бірақ қаншалықтай бюджеттің шығыстары маңызды жұмсалып жатыр, сол күмән тудырады дәл өзіме. Себебі республикалық бюджеттің қайда жұмсалып жатқаны. Енді сол экспонада қарасаңыздар, сол ЛРТ-ні қарасаңыздар, дағы Азиада, Универсиада дейді, әкімдердің пиары дейді, сондықтан республикалық бюджеттің көп қаржы сапасыз жұмсалып жатыр. Оның орнын толтыру үшін жылда біз ұлттық қордан республикалық бюджетке ақша жұмсап отырмыз. Сондықтан бұл негізі ұлттық қордың маңызды мақсаты келешекте Қазақстанда мұнай таусылып жатса, немесе мұнайдың бағасы тіпті төмендеп оншалықтай халықаралық деңгейде ешкімге керек болмаса, енді ол да мүмкін, бірақ біз келешек болашақ ұрпақтарға жұмсалатындай қаржы дегендей мақсат алдына қойып едік, сол болашақ ұрпақтарымызға ештеңе қалмайтындай жол бұл жылдан жылға ұлттық қорды республикалық бюджетке сапасыз жұмсай берген. Меруерт ханым, уақыт бөлгеніңізге көп рахмет сізге.